Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біздер бүгін жаңа тақырыппен жалаң және жайылма сөйлем тақырыбымен танысатын боламыз. Ол үшін кітабымыздағы 60-шы қоңыраушамен танысамыз. 36-шы жаттығу мәтінді түсініп оқы. Бейнелеу өнерінің табиғатты бейнелеген түрі пейзаж деп аталады. Пейзаж бейнелеу өнерінің әрбір түрінде кездеседі. Пейзаж маған өте ұнайды. Егер суретте адам бейнеленсе, ол жанр портрет деп аталады. Суретте қозғалмайтын заттар да бейнеленуі мүмкін. Бейнелеу өнерінің бұл түрі натюрморт деп аталады. Бейнелеу өнер кітабынан алынған екен. Оқушылар, енді бұл жерде табиғат суреті берілген. Бұл әрине жаңа айтқандай табиғат бейнеленген суретті пейзаж деп атаймыз. Ал енді осы мәтіннің ішінде қарамен берілген сөздер бар. Пейзаж маған өте ұнайды. Бұл бір сөйлем толығымен. Осы пейзаж маған өте ұнайды сөйлемін сөйлем мүшелеріне талдайық. Пейзаж не? Маған, кімге? Өте, қалай? Ұнайды, не істейді? Бұл жерде бастауыш бар, баяндауыш бар және тұрлаусыз сөйлем мүшелері бар. Оқушылар, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз жалаң және жайылма сөйлем болғандықтан қазір осы туралы түсінік беретін боламын. Жалаң сөйлем және жайылма сөйлем. Келесіне қарайық. Жалпы жай сөйлем екіге бөлінеді. Жаңа өтіп отырған жалаң сөйлем және жайылма сөйлем. Жалаң сөйлем дегеніміз не? Жалаң сөйлем тек қана бастауыш пен баяндауыштан жасалады. Мысалы, мен бардым, Айгүл жүгірді, Досан ойнады деген сияқты тек қана бастауыш пен баяндауыштан құралады. Ал жайылма сөйлем қалай құралады? Жайылма сөйлем бастауыш, тұрлаусыз мүше, баяндауыш үшеуінің де қатысуымен болатын сөйлемді жайылма сөйлем дейміз. Жалаң сөйлемге бір мысал келтірейін. Мысалы, Марал ойнады. Марал кім? Бастауыш, ойнады, не істеді? Баяндауыш. Ал жайылма сөйлемге бір мысал. Марал далада ойнады. Марал қайда ойнады? Марал далада ойнады. Далада бұл жерде тұрлаусыз сөйлем мүшесі болып тұр. Марал кім? Бастауыш, ойнады, не істеді? Баяндауыш. Сонда оқушылар, жалпы шығатын ереже біздің оқулығымызда да тұр. Осы ережені жақсылап есімізге сақтап аламыз. Жай сөйлем жалаң, жайылма болып екіге бөлінеді. Тек қана бастауыш пен баяндауыштан құралған сөйлемді жалаң сөйлем дейді. Мысалы, Жазира биледі. Жазира кім? Бастауыш, биледі, не істеді? Баяндауыш. Тұрлаулы мүшелерден басқа тұрлаусыз мүшелері де бар сөйлемді жайылма сөйлем дейді. Жазира әдемі биледі. Жазира кім? Бастауыш, биледі, не істеді? Баяндауыш. Әдемі қалай биледі? Әдемі биледі. Бұл тұрлаусыз мүше. Жақсы, жалпы түсінген болатын болса, онда біздер оқулығымыздағы 37-ші жаттығуға қарап жіберейік. 37-ші жаттығуда ауызша жаңағы біздің бірінші оқыған мәтінге байланысты мына жалаушаларды суреттермен байланыстыруымыз керек. Бірінші суретке мұқият қарайық. Үстел үстіндегі жансыз заттар. Құман, алма, кесе, жемістер және гүлдер. Яғни бұл портрет пе, пейзаж ба, әлде натюрморт па? Әрине, натюрморт. Үстел үстіндегі жансыз нәрселер. Келесі, табиғат суреті бейнеленген суретті не деп атаймыз? Пейзаж деп атаймыз. Және адамның суреті, адамның бет-әлпеті бейнеленген суретті әрине барлығымыз білеміз, ол портрет деп аталады екен. Жақсы, бұл ауызша тапсырма. Енді оқушылар өз беттеріңізше орындауға 38-ші жаттығуды беремін. Өз беттеріңізше 38-ші жаттығуды дәптерлеріңізге мұқият, әдемі етіп орындап, сөйлем мүшелеріне талдап, жай сөйлем ба, әлде жалаң сөйлем ба, әлде жайылма сөйлем ба, соны табуларыңыз сұралады. Орындап, окей, едуске жүктеңіздер.